Дарина Селем, мен Укипедия клубының мүшесі Олебек Назерке, Назарбаев зияткерлік мектебінің 10 сынып оқушысымын. Мен Укипедия клубында бір жыл бойы белсенді түрде мақала жазып келе жатырмын. Осы уақыт ішінде мен өзіме өте үлкен әрі құнды тәжірибемен пайда алдым. Сондықтан да олармен бөліскім келіп отыр. Мен алдағы уақытта осы видеода қандай тақырыптар аясында мақала жазу керектігін және мақаланы қалай жариялау керектігін түсіндіріп өтемін. Сонымен Википедияда мақаланы жазғанда нені ескеру қажет және қандай тақырыптар таңдау қажет. Ең бірінші, ол өзіңе тиімді әрі сенімді дерек көздер табу қажет. Ол менің жағдайымда Отыра кітапханасындағы түрлі ғылыми тақырыптардағы кітаптар болған. Және де екінші, Википедия және басқа да сайттардан ағылшын орыс тілдерінен қазақ тіліне аудару. Екінші, табылған ақпаратты Википедияның басты бетіндегі шарттарға сай екендігін тексеріп өту. Себебі сай болмаса, онда мақала жарияланбайтындығы анық. Осы керекті шарттарды табу үшін біз Википедияның басты бетке көшеміз. Сол жерден алғашқы мақала батырмасын басып, ол жерде керекті шарттар мен ескертулер бәрі көрсетіледі. Осы жерден бәрін оқып, түсініп, танысып алуға мүмкіндік бар. Ал үшінші, тексерілген әрі енгізілген ақпараттарды көркемдеу. Бұл жерде бізге шаблондар қажет болады. Олар суреттер мен сілтемелерді, тақырып пен тақырыпшаларды дұрыс әрі тиянақты жазуға мүмкіндік береді. Менің мына енгізген мақалама суреттің шаблонын салайық. Мен ол үшін мына сілтемені қолдандым. Әрі бұл жүрі үстіңгі жағында дереккөздерде сілтемелерді, файлдарды қалай орнықтыру мүмкіндігі көрсетілген. Әрі анықтамада ол сілтемелерді, бөлімдерді, тізімдерді, файлдарды ерекшелеу сілтемелері көрсетілген. Әрі Википедияның парақшасында басқа да шаблондардың функциялары толық түсіндіріліп өтілген. Ал енді алдын ала қарау батырмасын басып, біз жаңағы жазған мақаламызды қалай көре алатынымызды және оны қалай өзгерткенімізді, шаблондарды қалай қолданғанымызды көре аламыз. Сонымен мен Википедияда мақала жазуда тақырыпты қалай таңдау қажеттігін және оны қалай жариялау керектігін және жариялау кезінде нені ескеру қажеттігін атап өттім. Сонымен алдағы уақытта Википедияда мақала жазуларыңа сәттілігімді тілеймін.